Сәлеметсіз ме оқушылар? Бүгін біздер санның бөлігін табу және бөлігі бойынша саны табу деген тақырыптың үшінші сабағына келіп отырмыз. Ертемізде тағы төртінші сабағымыз бар. Одан кейін басқа тақырып басталады бізде бірлескен жұмыс деген. Енді осы тақырыбымызды тағы да бір рет қайталап өтейік. Бұл есепте нені еске сақтау керек екен? Қараңыздар, бірінші қарапайым мысалдар келтірейік. Бірінші, санның бөлігін табу деп жазайық. Санның бөлігін табу. Мына жазатындарымызды, жазғандарымызды дәптерге жазып аламыз, жақсы ма? Так, одан кейін бөлігі бойынша санды табу. Бізде есептің екі түрі кездеседі. Бұл есептер негізі оңай. Ең бастысы бізге шатастырмау керек. Қараңыздар, біздер санның бөлігін тапқан кезде көбейтеміз мына жерде. Көбейту. Көбейту. Ал бөлігі бойынша санды тапқан кезде бөлеміз. Қай кезде көбейту керек, қай кезде бөлу керек, соны үйреніп алсақ болды. Мысалы бізде есеп былай болуы мүмкін. Мысалы бізде қарапайым мысал айтайын. Так. Қарбыз беріледі осылай. Қарбыз, оның салмағы мысалы 15 килограмм. Қарбыз жалпы 15 килограмм. Енді осы қарбызды 3-ке бөлеміз. Немесе 5-ке бөлуге болады. 3-ке бөлейік мысалы былай. 3-ке бөлейік. Сол қарбыздың біздер жаңа 3 бөлікке бөлік, соның 2 бөлігін аламыз. 2 бөлігін аламыз. Соны былай шығарамыз. 15 килограмм қарбыз бар. Барлығы бізде 3 бөлік бар. Барлығын біздер астына жазамыз. Барлығы 3 бөлік бар. Соның 2 бөлігін біздер аламыз да, жейміз. Сол кезде қанша килограмм екенін табуымыз керек. Сол кезде кәдімгі бұрында көбейтуді өттік. Мына 15 пен 3-ті қысқартамыз. 3-ті 3-ке бөлгенде 1 болады, 15-ті 3-ке бөлгенде 5 болады. 5 пен 2-ні көбейткенде 10 килограмм. Сонда бізде барлығы 15 килограмм қарбыз болды, біз оның 10 килограммын жеп қойдық. Сонда біздер санның бөлігін тапқан кезде барлығы беріледі, біздер оның бөлігін табу үшін оны көбейтуіміз керек. Ал енді есеп керісінше береді. Мысалы былай болуы мүмкін. Бізге бөлігі беріледі мынандай. Бөлігі беріліп тұр, ал біздің мақсатымыз оның барлығын табу. Бізге бөлігі беріп тұр, біздер барлығын табуымыз керек. Мысалы айтады, мына бөлік, мына кішкентай бөлік, ол мысалы жаңағы пицца да мысалы, оның салмағы мысалы 300 грамм. Мына кішкентай бөліктің салмағы 300 грамм. Қараңыздар, бұл бізде мысалы, так, 7-тен 1 бөлік болуы мүмкін. 7-тен 1 бөлігі. Мысалы есепте осылай айтылып тұрады. Бізде осына пицца берілген, тек қана кішкентай бөлігі берілген, кішкентай бөлігі қалған. Ол тек қана 7-тен 1 бөлігі, яғни 7 бөлікке бөлінген. Ал біздің мақсатымыз мына пицца жалпы қанша грамм екенін табу керек. Сонда деген қараңыздар, есепті оқыған кезде барлығын сұрап тұрса, онда бөлесіздер. Қараңыздар, барлығын сұраса бөлеміз. Б әрпін табамыз. Барлығын сұраса бөлеміз. Сондықтан да 300-ді 7-тен 1-ге бөлеміз. Сонда деген ол көбейтуге айналдырады бірінші. Міне, бөлуді көбейтуге айналдырған кезде бөлшектің орнына ауысады, бірден жеті болады. Сонда деген 300-бен бір қысқармайды, бізде тек қана көбейту керек. 300-ді 7-ге көбейткенде 2100 грамм шығады. Сонда бізде екі түрлі есеп кездеседі. Біреуінде көбейту керек, біреуінде бөлу керек. Қай кезде көбейтеміз? Егер бізге барлығы беріледі, кішкентай бөлігін сұраса көбейтеміз, ал керісінше кішкентай бөлігі беріліп барлығын сұраса онда көбейтеміз. Енді оған байланысты кітаптағы мысалдарды қарастырайық. Бізде кітапта 4 мысал бар, солай шығарайық. Қараңыздар, бірінші есеп. Дүкендегі 315 сағаттың 7-ден 3-і қол сағаттар. Дүкенде неше қол сағат бар? Ол қалай? Мысалы бізде осындай барлығы 315 қол сағат бар. Барлығы 315 мұның барлығы. Соны айтады. Соны 7 бөлікке бөлінген. Так, осылай. 1 бөлігіміз бар. 1 бөлік, 2 бөлік, 3 бөлік, 4-еу, 5-еу. Қараңыздар, 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7-еу. Барлығы 7 бөлікке бөлінген. Соның тек қана 3-еуі. 1-еу, 2-еу, 3-еу. 7-ден 3 бөлігі қол сағаттар. Мына бояған жері қанша екенін табу керек. Сондықтан да бізде барлығы беріліп тұр. Біздер кішкентай бөлігін табуымыз керек. Сондықтан да көбейтеміз. 315-ті 7-ден 3-ке көбейтеміз. 315 пен 7-ні қысқартамыз. Ол үшін мына жерге дәптерге 315-ті 7-ге бөліп көрейік.
7 көргенде 4-тен бөлсек, 7 4 28, аз айтқанда 3 35. 35 7 көргенде 5-тен береміз. 5 7 35. Сонда бізде шығады 45. Қысқартқан кезде 45 шығып тұр. Осы 45-ті 3-ке көбейтеміз. 45-ті 3-ке көбейтеміз. 3 5 15 бір ойда. 3 4 12 бір қосқанда 13. Сонда бізде 135. Қараңыздар, барлығы 315 сағат бар. Соның 135 сағаты қол сағаттар, қолға тағатын сағаттар екен. Барлығы беріліп тұрды, біз кішкентай бөлігін таптық. Сонда көбейттік. Енді керісінше, бізде кішкентай бөлігі беріледі, ал бізге барлығын табу керек. Сен оқыған кезде былай айтып тұр. Оқушының кітапханасында 70 оқулық бар. Бұл ондағы барлық кітаптардың 5-тен 2-сіндей. Оқушының кітапханасында неше кітап бар? Енді осының суретін салып көрейік. Осындай алып, мысалы, 5 бөлікке бөлінген. 5 бөлікке бөлінген. Соның 5-тен 2 деп тұр да. 5 бөліктің 2-ін бояп қояйық. Жаңағы осы бөлік 5-тен 2 деген. Ол 70 оқулық. Мен мына бояған жерім бар емес пе? Бояған жерім. Сол 70. Тек қана бояған жерім 70. Ал бізге барлығын табу керек. Барлығын табу үшін бөлеміз. Бана айтқан болатын. Барлығын табу үшін бөлеміз. Мына есептің мына сұрағы болмай ма? Сол кезде оқыған кезде қараңыздар. Оқушының кітапханасында неше кітап бар дейді. Ол барлығын сұрап тұр. Сондықтан бөлеміз. 70-ті мына 5-тен 2-ге бөлеміз. Сосын оны көбейтуге айналады. 2 астына кетеді, 5 жоғарыға. 70 пен 2-ні қысқартамыз. Мына жерде 35 болады. Одан кейін 35-ті 5-ке көбейту керек. 5 5-ім 25, 2 ойда. 3 5-ім 15, 2 қосқанда 17, 75 шығып тұр. Сонда барлығы 75 кітап бар екен. Мінекей бұл жерде бөлдік. Қайталап айтамын. Барлығын сұраса сұрағында, онда бөлесіздер. Келесі, үшінші деп. Мәшине 145 километр жол жүрді. Бұл оның барлық жүруге тиісті жолының 9-дан 5-індей. Мәшиненің барлық жүруге тиісті жолы неше километр дейді. Қараңыздар, бізде мысалы мәшине 145 километр жол жүрген. Бұл оның барлық жүруге тиісті жолының 9-дан 5-індей. Ол тек қана 9-дан 5 бөлігін жүрген екен. 9 бөлікке бөлетін болсақ, так, былай. Слай. Так. 9 бөлікке бөлінген. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-еу, 7-еу, 8, 9. Соның 5 бөлігін жүрген. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу. Барлығы 9 бөлікке бөлінген, соның 5 бөлігін жүрген. Мына бояған жерім, мына тек қана боялған жері ол 145 километр. 145 километр. Қараңыздар, сұрақ қандай? Сұрақта бүйтіп жазып тұр. Мәшиненің барлық жүруге тиісті жолы неше километр дейді? Барлығын сұрап тұр. Қайталап айтамын. Барлығын сұраса бөлеміз. Барлығын сұраса бөлеміз. Сондықтан да 145-ті мына 9-дан 5-ке бөлу керек. 145-ті 9-дан 5-ке бөлу керек. Содан кейін оны көбейтуге айналдырамыз бөлуімізді. 145-ті 5-ке бөлейік. 145-ті 5-ке бөлетін болсақ, қараңыздар, 5, 2, 10, 45, 5 күнде 9, 29 шығып тұр. 29 шықты мына жерде. Осы 29-ды 9-ға көбейтеміз. 9, 9, 81. Бірінізім 8 ойда. 9, 2, 18. 18, 8, 8, 26. 261 километр шығып тұр. Осы 3 деп жазып аламыз. Сонан кейін соңғы 4-ші деп жазайық. Так, номер 4. Қараңыздар, кесіндінің 7-ден 5-і 15 сантиметрге тең. Кесіндінің ұзындығын табыңдар. Сұраққа қарайық. Сұрақта кесіндінің ұзындығын тап дейді. Бұл жерде барлығын сұрап тұр. Барлығын сұраса бөлеміз. Бөлу керек екенін ұмытпайық. Так, оны былай істейік. Мысалы, так, жаңағы осы біз дөңгелек қылып шеңбер қылып салып жатырмыз ғой, солай үйреніп алайық. Қараңыздар, бізде 7 бөлік бар. Так, 1-еу, 1 бөлік, 2 бөлік, 3-еу, 4-еу, 5-еу мен сосын 6-ау 7-еу. Қараңыздар, 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу, 6-ау 7-еу. Барлығы 7 бөлік бар. Соның деген 7-тен 5-і деп тұр. 1-еу, 2-еу, 3-еу, 4-еу, 5-еу. Мына боялған жері 15 сантиметрге тең.
тек қана боялған жері. Біз мақсатымыз барлығын табу керек. Барлығын тапса бөлеміз 15 сантиметр бөлеміз жаңа 7-ден 5-ке. Сосын ол көбейтуге айналады. 15 пен 5-ті қысқартамыз, мына жерде 3 болады, 3 жетіп 21. 21 сантиметр шығады. Сонда жауабы 21 сантиметр. Мінекей, біздер кітапта берілген барлық мысалдарды қарастырдық, 4 есеп жаздық. Мына есептердің барлығын жазғандарымызды дәптерге мұқият жазып аламыз. Одан кейін қосымша тапсырмалар беріледі.